Xitay'ın Kazakistan arasındaki vizesi rejim meselesi 9 Akpan günü Pekin'de негізінен ақпаратты ашып айтқан дұрыс. 9 Акпанда Пекинде Қытай сыртқы істер министрлігі консулдығы департамент басшысы директоры У Ши дейтін кісімен біздің сол елдегі елшіміз Қазақстан елшісі Шухрат жаңа Нұршып мырза арасында талқыланған бұл мәселе. Сол жерде тең дәрежеде паритеттік дейді ғой. Тең дәрежеде визалық режим орнату мәселесі қаралып жатыр бұрыннан, соны тездету және соны серпінді түрде қолға алайық деген мәселе айтылды. Ол біздің тілші елші тарапынан айтылды. Елші ұсыныс жасап отыр. Соған қарағанда бұл Қазақстан мүдделі деген сөз. Ол енді ол жерде айтылған мәселелер жаңағы саясаттың өзінің тілі бар ғой. Экономикалық мәселелер инвестиция деп айтады, мәдени гуманитарлық қатынастар деп айтады, сондай бір терминдерді жамылып айтады, оның ар жағында нәрселерді біз ашып түсіндірмегеннен кейін көп халық білмейді. Тіпті осы ақпараттың өзінен біздің қазақ қоғамы бейхабар. Бірақ бұл ақорда сайтында бұл жарияланды 9 күні. Одан бері міне 10 күн өтіп отыр. Қазақ қоғамы оған селт еткен жоқ. Ешбіреу ескерген жоқ. Я ойбайлап сол күні Серікжан айқайлап шықты. Ата жұрттың адамдары әлеуметтік желіде айтып жатты. Соған қарағанда қазақ қоғамы бұл ойлайды. Қытайға қатысты мәселелердің бәрі сол Серікжанның проблемасы. Қытайдан келген қазақтардың болмаса мына ата жұрт партиясының мәселесі сияқты көреді. Тіпті оған бас ауырмайды. Шығын шаққан құрлы. Қазір Қытайдың әскері кіріп атыр десе де сол Серікжан тоқтату керек, болмаса ата жұрт айналысу керек деген сияқты сондай бір бейқамдық саяси кәдімгі көрбалалық деңгейге түсіп кеткен, селт етпейді, етіліп кетті. Сондай дәрежеге біздің қоғамды жеткізді мына Қытай мәселесіне қатысты. Ол енді біріншіден біздің өкіметтің жүргізген саясаты, екіншіден Қытай жұмсақ күштер деген айтылып жүрген мәселе ол тегін емес, солардың әсері. Осыған дейін біз осындай адамның әлеуметтің осындай бір бейғам деңгейге дейін жеткізді. Бұл былай қарағанда өте қауіпті мәселе, дабыл қағатын синдром өте. Себебі бұл бұрыннан да Қытаймен арада қарым қатынас бар, ішінара визалық режим бар, 15 күндік визалар бар, келіп кету транзиттік визалар бар, визасыз режим арқылы өтетін, мысалы Астана Алматы аэропорты арқылы өтетін нелерді 2019 жылдары ұзартты. 120 сағатқа 5 күнге дейін мысалы осы жерде емін еркін жүруіне болады деген. Енді олардың аралығында сыртқы істер министрлігі мен Қытай үкіметінің арасында жүріп жатқан жаңағы келіссөздердің біз мәнін көп білмейміз. Жаңа парламентте талқылану керек деген әңгіме айтылып жатыр ғой. Ол парламент емес, сол үкіметаралық комиссиялардың елшінің сыртқы істер министрлігінің деңгейінде ғана талқыланып жатыр. Сондықтан оның біз ішкі мән мағынасын, не жасалып қалатынын, не болатынын біз бейхабармыз. Көбісі тек жаңағыдай ғана ресми ақпарат түрінде тарайды да, оған ешкім бойлап бара бермейді. Ал бұл шындығында қауіпті нәрсе болатыны, Қытай қаупі тек қазақ емес біз іргесінде отырған, бүкіл әлемге қауіп төндіріп тұр. Әлемде Қытай фактор деген мәселе талқыланып жатыр. Бұл қауіп тек жай жаңағы айтамыз ғой, Қытай демографиялық қауіп деп айтамыз. Миллиондаған Қытай бізге ақтарылып келіп қалса деген сияқты. Қытайдың экономикалық саяси агрессиясы бүкіл әлемді қорқытып отыр, қазір шошындырып отыр. Ал біз соның іргесінде отырып содан қауіп етпеуіміз, соған селт етпеуіміз, білмеймін, енді бұл ел болам деген тәуелсіз мемлекет болам деген қауіп үшін, ел үшін өте қауіпті нәрсе. Жаңағы инвестиция мәселесін айтайық. Инвестиция деген жалпы
экономикалық тұрғыдан енді байланыстар болуға тиіс. Енді көрші ретінде Қытайдың әлемдік екінші экономика екенін ол жұрттың бәрі біледі. Біз ол қанша жаңа тұралап жатыр, бәлендей миллиондаған мекемелері жабылып жатыр, үлкен компаниялар банкротқа ұшырап жатыр. Бірақ оның бәрібір де қандай да қаржы қауқары бар екені рас. Бірақ ол бізге соншалықты пайда әкеле ме Қытай инвестициясы деген мәселе. Инвестиция деген келген елді көркейту емес, ол сол жерден пайда табу мәселесі. Сол тұрғыдан да қарау керек. Ал бізде көбіне жарнамалағанда, ойбай инвестиция келіп жатыр мысалы. Қытайдан келіп жатыр, Ресейден келіп жатыр десе, ол біздің бір мүддеміз, біз сол сәтте тек көркейіп кететін сияқты қылып сипаттайды. А шын мәнінде олардың мүддесі тұрғысынан жасалады инвестициялық салым жалпы. Бұ тұрғыдан Қытай инвестициясы, Қытай компаниясы, Қытай экономикасы қазақ елінің ішінде бұрыннан бар. Және көп деген біздің мұнай-газ секторын алып болған, оны бәріміз жақсы білеміз. А енді оның ары қарай тереңдеуі біз үшін ол пайдалы деп айтуға болмайды. Енді мысалы жаңағы саяси агрессия мәселесі, ол мысалы тонау мұхиттың ар жағында жатқан ақыштың өзі қауіптеніп отыр. Кешегі мысалы соңғы шпионаждары анау білдей бүкіл аюдай ақырып, арыстандай ақырып тұрған ақыштың өзі қауіп етіп отыр. Оның шпионажынан, оның ұрлық әрекеттерінен. Осы 2019 жылы ол Қытайға қатысты ақыштың өзі үлкен төрт үлкен мәлімдеме жасады. Экономикасына қатысты, саясатына қатысты, құқықтық мәселелеріне қатысты үлкен мәселе, оны бас хатшы жасады, бас прокуроры үлкен баяндамалар жасады. Помпео мысалы, Брайан бар, жаңа экономикалық мәселе, үлкен талдау нелер жасады, есептер. Сол бойынша олар Қытай инвестициясының ақшыға келуін тоқтатып, көп деген адамдарын 500 мыңдай адамын сыртқа шығарып та жіберді. Себебі олар шпионажмен айналысады. Ол жаңағы студент ретінде докторант, жаңағы магистрант болып, сол жерде ғалым болып жүргенмен, негізінен шпионажмен айналысып келген. Оны ақыш барлау агенттігінің нақты мәліметтері. Ал ол енді қасында отырған біздің Қазақстанның халін енді тек ойша салыстыруға тура келеді. Біздің халіміз қандай бұған қарағанда деген. Сондықтан бұл мәселенің жаңағы мына жерде енді шырылдап айтып жатырмыз ғой, әркіміз аузымыз жеткенше өзіміздің түсінік таным деңгейімізде. Бұл қазақ қоғамының мәселесі. Жаңағы айтылды ғой, былтырғы Ресейдің мобилизациясының өзі бізге мысалы бір сәтте, бір айдың ішінде қанша адам бізге өтіп кетті. Ал егер мына визасыз режим қабылданатын болса, ол енді жаңағы бізді алдаусыратып жатыр ғой, енді паритеттік тең деңгейде қазақтар да ол жаққа Қытайға кіре алады, Қытайлар да бізге кіре алады деген сияқты. Бұған дейінгі визаға қатысты мәселелерді қарасақ, біздің Қытай мен ара қатынасымызда мысалы Макао мен 15 күндік режиміміз бар. Макао мен мысалы, неге Макао мен деген мәселе? Макао Қытай, кіші Қытай деп есептеледі шынын айтқанда. Неге Макао мен деген мәселе туады? Неге осы басқа емес, неге Шыңжаң мен емес дегенде, Макао да үлкен, мына біз ойлаймыз Лас-Вегасты, жаңағы әлемдегі бүкіл казиноның ортағы Лас-Вегас деп ойлаймыз. Жоқ, шын мәнінде Макао. Макаода казинода айналатын қаражаттың тең жартысы 45 миллиард доллар айналымы бар. Ал Лас-Вегастікі 6 миллиард екен. Ал сонда бұл неге? Бұл біздің байлар үшін жасалған нәрсе. Біздің казиношылар Макаоға барады, ойнайды, ақша қалдырады деген сияқты. Сондай ақ Макао азаматтары бізге 15 күнге визасыз режимге келе алады. Қазіргі бар неде. Ал енді оны бүкіл Қытай өкіметімен, бүкіл Қытай республикасымен жасалатын болса, бұл өте қауіпті нәрсе. Енді жаңағы қысқа ғана информацияның, қысқа ғана ақпараттың өзінде ештеме ашалап айтылмаған. Қандай бағыттарда, не үшін, не мақсатпен, оған бізге қандай пайда деген сияқты мәселелер, ол мүмкін олардың өздерінің құжаттарында, документтерінде жатқан болуы мүмкін, бірақ қоғам біз бейхабармыз. Менің өзім бейхабармын. Мен мысалы шұқылап өзімше ізденіп қарап отырамын, мысалы сайттарды қарап, бұл жақта не болып жатыр деген сияқты. Ал басқа қоғам мүлде бұдан мал құлағы саңырау, я, хабарсыз.
Сондықтан әлде айтатын мәселе, жаңағы енді әр мәрсені қанша тұжырымдап тұжырып айтқан күннің өзінде кішкене жайдың қалап басқа нәрселерге соғып кетіп жатамыз ғой. Бұл мына режимнің, біздің үкіметтің осы жасаған саясатының салдары. Соған селт етпейтін деңгейге жеттік. Қазір мысалы Қытайлар бұрын Қытай туралы біздің түсінігіміз әлі дұрыс емес. Бұрын жаңағыдай жай ғана қарапайым қарабайыр деңгейде. Қытайды жаңағы қара Қытай қаптаса, жаңа сары сәкеңдей көрінер, Қытай қайсы нұқта, темір нұқта, не деген сияқты бір теңеулік, метафоралық деңгейде. Бұл саяси мәселе. Саяси мәселе. Оның Қытайдың іргелес елдерге тек демографиялық жарылысының өзі, демографиялық ылықсуының өзі, мысалы бір қадам Қытай аттаса бері қарай, бұл Қазақстан үшін үлкен қауіп. Жұтылып кету қаупі. Тек осы тұрғыдан. Біз енді оның жаңағы саяси агрессиясын, экономикалық экспансиясын, ол мүлде басқа тақырыптар кейін отырып талқылайтын. Енді біз бұл жерде жаңағы бәрін қамтып айта алмауымыз мүмкін. Дегенмен бұл ойбайлап, шыңғырып, кәдімгі дабыл қағатын мәселе. Қытай келе жатыр деген емес, бұл Қытай келіп қойды. Енді бұл заңдастыру. Ашықтан ашық заңдастыру мәселесі. Қытай бұрындан да ішімізде бар еді. Енді соны ашықтан ашық, кәдімгі ешқандай несіз, қарсылықсыз заңдастыру мәселесі жүріп жатыр. Ал қоғамның мені қорқытатыны, қазақ қоғамының, қазақтардың осыған үндемей, тырс етпей, селт етпей отыруы. Бұл жаңағы қой сияқты ғой, енді қойда өлер алдында үндемей, бауыздар алдында жатады ғой. Сондай халде деуге болады. Ал енді мына шырқырап жүрген ата жұрттың, мына Қытайдан келген қазақтарды мен түсінемін. Олар себебі жарты жаны сол жақта қалды, жарты адамдар сол жақта қалды. Кешегі жаңағы информацияның ішінде ғана бір ауыз ғана айтылады. Бөлініп қалған пандемияға байланысты саяси деп айтпайды. Бөлініп қалған отбасыларды қайта қосу мәселесінде қарастыруымыз керек дейді. Яғни Шыңжаңда қалып қойған тумаластары, жаңағы бауыры, баласы деген сияқты солардың да мәселесін оң шешу жағында қарастыруымыз керек деген бірақ сөйлем айтылады. Ал негізінен егер шынымен қазақ үкіметі қазақ мүддесін қорғап отыратын болса, қазақ мүддесін ойлайтын болса, бұл Шыңжаң мәселесі, бұл қазақтың жанды жері. Ал оны олар Қытайдың ішкі мәселесі деп жауып қойды ғой. Негізгі виза мәселесі емес ол жерде. Осы Шыңжаң мәселесі айтылса, онда біз қуанар едік. Бұл қазақ үкіметі мына Нұрышев, я Тоқаев қазақтың мүддесін ойлап атыр екен, Қазақстанның мүддесін ойлап атыр екен дер едік. А бұл жерде Қытай мүддесі айтылып тұр. Қытай мүддесіне қазақтың кәдімгі құшағын ашып отырғаны біз көріп отырмыз. Ең қорқыныштысы жаңа ақпарат. Енді ақпарат ол Ақорда сайтында тегінен тегін жарияланбайды. Әрбір сөзі сүзгіден сараптан өтеді. Біз тарапынан ұсыныс болған. Қытайдың визасыз, екі арадағы визасыз режимді жасалып жатқан келісім жарты тездету және серпінді қолға алуымыз керек деп елші біздің ұсыныс тастап отыр. Бұл өте қауіпті нәрсе. Яғни қазақ үкіметі, Қазақстан үкіметі Қазақстанды Қытайға беріп жіберді. Беріп жіберейін деп отыр. Енді соны заңдастырады. Сол мәселе бұл. Біздің шырқырап айтып отқандағы тоқетер мәселе сол деп ойлаймын.